Қазақ балуандарының ішінде әлем чемпионы санаулы ғана. Ал екі дүркіні тіпті жалғыз. Бар болғаны 3 жылдың ішінде Европа және әлем чемпионатында. Олимпиада ойындарында топ жарған Шәміл Серіков. Серіковтың күресін трибунадан тамашалаған мамандар Шәміл фантастика. Оны жанкүйерге көрсетпеу күнә деген екен. Әлемді таң қалдырған қазақ балуаны жайында өкінішке қарай бүгінде көпшілік біле бермейді. Ол туралы деректер де жоқ тыңғасы. Шәміл көзі тірі болғанда биыл 60 жасқа толар еді. Бітімі бөлек балуан туралы. Арнайы хабарымызды назарларыңызға ұсынамыз. Аты әлемге әйгілі Кеңес одағының құрамасы. Бұл команданың сапына кірудің өзі зор мықтылықтың белгісі. 15 мемлекеттің үкілеген үмітінен озсаң, демек өзіңді дәлелдедің. Сол құрамаға басты іріктеу әрине Кеңес одағының біріншілігі. 1978 жылы грек-рим күресінен жартылай жеңіл салмақта жаңа есім пайда болды. Запорожьеде қазақ балуаны Шәміл Серіков жарқ етті. Шәміл Кәрімұлы Серіков 1956 жылы наурыздың 5-і күні дүниеге келген. Грек-рим күресінен 57 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен. Кеңес одағына еңбегі сіңген спорт шебері. 1970 жылы күреспен айналыса бастаған. 1978 жылы КСРО чемпионы және Мексикада әлем чемпионы атанған. 1979 жылы Румынияда Европа чемпионы және Америка құрама штаттарында екінші рет әлем чемпионы атағына ие болған. 1980 жылы Мәскеуде олимпиада чемпионы атанды. Бұрынғы классикалық күрестен Қазақтан шыққан тұңғыш әлем чемпионы. Бүгінгі күнге Қазақтың жалғыз екі дүркін әлем чемпионы. 1980 жылы құрмет белгісі орденімен марапатталған. 1989 жылы 22 қарашада дүниеден озды. Біріншіліктегі жеңістің өзіне оңай келмеді. Серіковтің құрамадағы басты бәсекелесі Виталий Константинов. Шәміл кез келген нәрсені тез қағып алатын зерек болған. Содан кейін ол араға аз уақыт салып, Болгария, Румыния, Венгрия, Германия және Югославиядағы жарыстарды ұтты. Бәрі кетіп қалады үйге, ол кішкене бір 10-15 минут қалып, күрес залда бір деме, сөйсені лақтырады, ұстанды мен істейді, темірді көтереді, дейді мен істейді, солай жүреді. Көп ұзамай олимпиада мен әлем чемпионы Константиновты жықты. Кіші әлем чемпионат саналатын Иван Подубный мемориалында. Осы турнирді ұтқан тұңғыш қазақ балуаны да Шәміл Серіков. Алайда сол кезде бұл жеңіс кезі соқтық. Константинов бабында болған жоқ деушілер болды. Бірақ осыларға Шәміл тиісті жауабын қайтарды. Бірнеше айдан соң одақ біріншілігінде Шәміл 6 қарсыласында қапы қалдырды. Соның ішінде 5-ін таза жеңген жерлесіміз Константиновты 11-3 есебімен тізе бүктірді. Бұл кезі соқтық болуы мүмкін емес. Ну, просто не было конкурентов. Он был один. Был до него Константинов, основной соперник. Он его просто разделал под орех. Рустам Казаков Ха. У тебя Мәскеу советский спорт. Басқара правда, известия газетен журналистер сұрақ қойды ғой. Осы әлем чемпионатынан кімдер чемпион болуы мүмкін деген кезде Шәмілдің чемпион болатын білем, қалған айта алмаймын деген жауапты айтатын сол кезде. Жасөспірім кезден бастап ересектер кезеңіне дейін Шәміл қай жарыста күреспесін, жүлдемен қоса үздік техника номинациясында да марапатталып отырған. Балуанның қайталанбас әсерлі әдістері талайды тамсандырғанына мына дипломдар дәлел. Шәміл талай рекордтың да авторы. Ол 22 жасында грек-рим күресінен Қазақтан шыққан тұңғыш әлем чемпионы атанды. Сол дүниежілік доданың финалында ол неміс Пасарелиді 28-9 есебімен жеңген. Осылайша мамандарды таң қалдырған қазақ балуаны жайында Серіковтің күресін таспаға түсіріп, көрнекі құрал ретінде көрсету керек деген екен. Ал 1979 жылы әлем чемпионатында Шәміл Серіков ең тез жеңіске жеткен балуан ретінде аты шығады. Ол француз балуанын 1 минут 11 секундта жеңген екен. Хуан де ла Баррера аренасындағы дүниежүзілік додада Шәміл финалдан кейін ғана жымиды деседі. Жапон Аса Юнака, поляк Липпен оның өр рухына төтеп бере алмады. Дәл сол біріншіліктің үздік балуаны ретінде де қазақ спортшысы танылды. 1979 жылдың көктемінде Шәміл Бухаресте Еуропа чемпионы атанады.
құрлықтық сайыста пассарелі мен жолы қайта түйіскен. Белдесудің екінші кезеңінен кейін ақы есеп Шәмілдің пайдасына 22-2. 1979 жылғы әлем чемпионатында жоғары техника мен шеберлікті көрсеткен Шәміл финалда норвегиялық Рони Сигдерді 2 минутта таза жеңді. Жылдың 24-ші шілдесінде Шәміл Серіков олимпиада чемпионы атанды. Олимпиада чемпионы атағына бой үйретіп болды-ау дегенде журналистер Шәмілмен телефон арқылы сөйлесіпті. Олимпиадалық чемпион болған қалай екен деген сұраққа ол өзіне дән ұяңдықпен соны әзір түсінсен бұйырмасын, баяғы Шәміл мұңғой деймін деген екен. Негізгі секунданты болған Вадим Александрович Писарев сол кісі айтады, Шәміл бір эпизодтан, болмаса бір позициядан қарсыласына ұмтылды ма, сол жерден үш әдісті қатар жасап кететін дейді. Біреуі шықпаса екіншісі кетеді, екіншісі шықпаса үшіншісі кетеді. Сонда Шәмілдің мынау сана сезімінің өте шұқырлығы, тым алғырлығы, мысалы күрес деген тек қара күштің ғана, құрақ күштің ғана кәсіп емес бұл. Күресті ең бірінші ақыл. Шәмілдің күресті жақсы көретіндігі сонша ол боз кілемге шығып, белдесуге асығып тұратын. Олимпиададағы алғаш кездесуінде Шәміл бельгиялық балуанды оңай жеңді. Сол күні жүзінде еш шаршау белгісі жоқ Серіков, бірақ айналым болғанына өкіндім. Дұрыстап терлеп, бабыма келейін деп едім депті. Спортсмен высшего качества, в смысле его мышцы, именно соответствовали его виду борьбы. Потом мне, как массажисту, было легко с ним работать. Он был очень эмоциональный, он умел переключаться, умел. А это, знаете, не каждому дано. Мәскеу бозгілемде барлық қарсыласын қирата женіп кел жатқан Шәмілдің жолын итальяндық балуанның сора қайласы бүгей жаздады. Үстіне май жағып алған қарсыласы қолдан сабындай сусып шығып кете берді. Шәмілдің шеберлігіне таң қалмау мүмкін емес. Серіков ең азулы деген қарсыластарының өзін қиналмай жеңетін. Олимпиада кезінде қандай нәтижемен жеңіске жетіп жүрді дейсіз ғой. Румыниялық Бацилимен белдесу 1 минутта таза ұтыс. Швед Лунгвикпен белдесу 40 секундта таза ұтыс. Советский спорт газетінің тілшісі Владимир Голубев Шәміл Серіковті Кеңес одағы құрамасының жаттығуында анықтап көріп, қатты ұнатыпты. Кезекті әлем чемпионатына баратындардың тізімінде елеусіз Шәміл Серіков деген фамилияны көргенде көптеген журналистер бұл кім өзі дегенді айтып қалып жүрген. Ал Голубев осы жылдың болашақ әлем чемпионы деп айтқанынан қайтпапты. Шәміл Серіков әлем чемпионы болған жарыстан репортаж жазғанды мақтан тұтамын деп еске алды кейін. Высокая, колоссальная техника, скорость, взрыв. Шамиль Сериков очень хорош в любом положении. Даже в трудном для себя положении он умудряется атаковать. Самбодан әлемнің төрт дүркін чемпионы Владимир Япринцев Сериков әдістердің түр-түрін иіп төгетін. Аузымыз ашылып қарайтын біз. Бір белдесуде кем дегенде 25 балл дейді. Американың бір тренер айтқан, мынандай техниканы ешкім көрсеткен жоқ, мынандай жетістікті ешкім көрсетпеген. Оның жағы мойнынан ұстап, іліп алып, шалқай лақтырын әдісі бар. Сол ауада екі айналдырып жібереді, төмен түсіреді. Шәмілдің алғашқы жаттықтырушысы Аянбек Алдабергенов. Көгалда балалармен күресіп жүрген жерінен байқап қалып, талантты баланы күрес залына жетектеп алып келген. 12 жасар Шәміл бастапқыда қашып кеткенде іздеп келіп, ата-анасын болашағын айландырды. Күресті жан тәнімен сүйетіндей халге жеткізді. Кішкентай болғаннан ол сондай бала болған сондай өте жақсы жүгіріп, жақсы күресіп, балалармен бәріміз сыйлайды, бәріміз жақсы ойнап, өте ашық бала болған. Бірде Шәмілдің анасы Сарапай баласының күреске ерте жастан қызыққаны туралы әңгімелеген. Күнде сабақтан келген соң иығына кішкентай сөмкесін асып жаттығуға кететін көрінеді. Шәміл кішкентай кезінде тым арық еді. Сенен қандай балуан шықсын деп әзілдейді екен үйіндегілер. Серіков физикалық мықтылығын үйде де дамытқан. Әкесіне күнде отын бұтап, анасы кір жуса ондаған шелек су тасып беретін болған. Шәміл жасөспірімдер қатарында 6 жыл жүрді. Сол кезде-ақ 4 рет Қазақстан чемпионы атанды.
На него просто ходили специально смотреть. Люди идут. А когда Шамиль Сериков будет бороться? А когда? Он настолько красиво это все делал, такие приемы, но во весь рост, там, влево, вправо, все равно. Ему достаточно было просто ладошечку просунуть, и моментально шел бросок. Шамильдің женістеріне оның жаттықтырушысы Анатолий Жарковтың қосқан үлес аз емес. Олардың елде жоқ әдістері болатын. Солардың ішінде Шамильге ең қатты көмектескені Жарковтың белдесу алдында келесі қарсыласты зерттеуі. Сол балуанмен кездесер алдында бапкері Шамильмен алдағы қарсыласын салып күреседі. Физически он был не очень сильный мальчик. И поражение более сильное. Его не приводило в отчаяние. А наоборот, какая-то проявляла злость по-хорошему. Спортивная злость, принципиальность. И вот, вот эти качества, они дали мне, как тренеру, возможность работать с ним на самых высоких позициях. Шамиль Сериков еңбекқорлығымен ерекшеленген балуан. Ол тіпті жаттығу жиындарынан бос кезінде және демалыс күндері де тынбай жұмыс істеген. Алматының ескі орталығындағы әкешесінің үйінде тұрған Шамиль дәл осы саябақта өз бетімен жаттыққан екен. Если там тренировочного процесса нет, он сам с ним выезжал где-то на речке, там камни бросают. Шамильдің еңбекқорлығы, адамгершілігі туралы оны көз көргендер көп айтады. Оған қоса ол үлгілі отағасы, мейірімді әке еді. Когда я выходила за него замуж, я вообще не знала, что он спортсмен уже высокого ранга. Он вообще мне об этом не говорил. А мы познакомились очень просто, как раньше молодые люди знакомились, на танцах. Он вам сразу понравился? Да, да. Он настолько интересный, он необычный был. Он вообще настолько выделялся, там красивейшая фигура. Вот это стиль одежды. Спортшының өмірі солай. Әрі күні жаттығу жиындар мен жарыстарда өтеді. Серіковтер отбасы дүркіретіп тойын өткізеді. Бір жылдан соң дүниеге тұңғыштары Тимур келді. Он все время со мной, ну как-то боролся, что ли. То есть у нас такие игры были с элементом борьбы. Мы использовали с папой пианино как футбольные ворота. Это были его футбольные ворота. Где-то я болел, у меня на руках убаюкивал, где-то в спортзале. Я у него, помню, на плечах сидел, пока он отжимался. И, собственно, ну, поэтому с детства у меня вот этот запах ковра, вот этой обстановки зальной, оно как бы подкорка, это для меня родное. Күреске деген құштарлық Шамильдің ұлдарына да дарған. Үлкені Тимур әкесінің көзі тірісінде бос кілемге алғаш қадам басқан екен. Кейін Тимур Сериков жарақат алып күрестен кетуге мәжбір болған. Алайда қанша жұмыстың басын шалса да, балуандық өнердің басы қасында жүру маңдайына жазылған екен. Когда его не стало, ну, практически все вещи это раздали. Вот, а тренировочные вещи никто не взял. Ну, кому они нужны? Я когда тренировался, уже в хорошей там форме был, боролся там по кадетам, по молодежке, я эти же вещи его надевал. Но тогда мне просто никто не подсказал, что их можно было оставить, ну, на память. А я в них так себя хорошо чувствовал. Все его борцовки, вот обувь борцовскую, я сносил. Я сначала начал заниматься греко-римской борьбой, а потом, ну, какой-то небольшой промежуток времени, потом перешел на дзюдо. 8 или 10 лет я занимался. Затем, ну, обстоятельства были, у меня травмы. Так как я без борьбы вообще не могу обходиться, я вот иногда хожу к брату на ковер. Тимур мен Эльдарды Шамильдің замандастары әкелеріне қатты ұқсататын көрінеді. Ну, они говорят, что я больше похож, чем Тимка. Вот. Но, с другой стороны, у меня лицо отцовское, у брата комплекция, фигура отцовская. Когда подходит незнакомый человек, начинает заводить разговор о твоем отце, что он его знал и что ты на него еще похож, поэтому вот у него такие чувства хорошие об отце, и вот он поэтому подошел. Үлкен ұлы Темір көп жылдан бері шәкірттерін дайындап, жаттықтырушы болып қызмет атқаруда. Ол нағыз өз ісіне жан тәнімен берілген адам. Жас балуандар да ұстазын ең үздік жаттықтырушы деп білет. Міне Темір бізге әкесінің сүйікті әдісін көрсетуде.
Ал кіші ұлы Эльдар болса шығармашылық жолды таңдапты. Өз бетімен нота үйренген ол, қазіргі уақытта Алматыдағы музыкалық топта бас гитарада ойнайды. Очень многим помогал, материально, морально, никогда никому не отказывал. Он страшно своих детей любил. Шәміл қарапайым отбасыдан шыққан. Бауырлары Сәлім, Ғалым және Кәміл. Екеуі көлік жүргізушісі болса, біреуі фабрикада жұмыс істеген. Тағдырдың жазуымен Шәміл әкешесімен бауырларынан ерте айырылған. Шәміл Серіков досты қадірлейтін, өз сөзіне берік азамат болған. Жастық шағының үлкен бөлігін өткізген кеңес одағы құрамасының сапында ол өте сыйлы еді. Қазіргі уақытта Өзбекстан құрамасының бас жаттықтырушысы Кәміл Фаткулин екеуі ағайындай жақын болған екен. Европа және әлем чемпионатының жүлдегері досын жылылықпен еске алады. Он что-то сказал, он это делал. Вот это первое у него сильное качество. Он как мужик, вот если вот что-то задумал, он все это делал. У него получалось это. Выиграл на одном дыхании, можно сказать. Потому что это был уникальный борец. Вот. Потому что сейчас таких мало, потому что стойки он такие приемы делал, это в обе стороны бросал. Это вообще это такой класс он показывал. Это, если кто-то его делает только вправо, правосторонний борец, а он и влево, и вправо бросал. Поэтому много можем от него учиться. Қазіргі уақытта Қазақстан ұлттық құрамасында кеңесші қызметіндегі екі дүркін әлем чемпионы Нельсон Давидян да Шәмілдің тым ерекше адам болғанын айтады. Мне такое впечатление, что он не с этого мира. Он не с этого мира. Он вот прямо ли, он не любил, когда вести или что. Он напрямую, он не перегибался ни перед кем. Вот что самое главное, ни руководство, они что, все хотели перед руководством сказать, наказать какую-то, чтобы его поставили. А он нет, он был справедливый до мозгу костей. Когда говорят Сериков, Шабил, он у меня сразу в памяти, я его представляю. Действительно, самый надежный человек. Мы куда-то уходили борьбой, а уходили на улице, гуляли, все. И я все время за собой чувствовал, что надежная опора. Шәміл әлемдегі ең үлкен титулдарды жеңіп жатса да, ешқашан онысын айтып, өзін жоғары қоймаған. Кішілік пен кісілік ұлықтың белгісі демекші. Шәміл барлығымен тең сөйлесіп, өмірінің соңына дейін Қазақтың момын жігіті болып қала берген. Шәміл спорттан тыс уақыты аз болса да, білім алуды ұмытпапты. Белгілі ұстаз Сәбит Салтыбалдыұлы қаншама жетістіктерге жетіп жүрсе де, сабақтан қалмай оқуға тырысатын. 4 жыл оқығанда оған бір ескерту жасағаным есімде жоқ дейді. Көзге тік айтады шыншыл адам еді. Өткені бауыржан момышұлы атамыздың айтқан сөзі бар ғой. Әділ, адал, таза жүрген адамның жолы ауыр деп. Сонда бетке айтатын жігіт еді, тік айтатын жігіт еді. Мінезді жігіт болған. Қарапайым, ешқандай қақ соғы жоқ. Төрешілердің столында отырып өзінің шаруасын тиянақтап атқарып отырған. Бұйра шашты, келбетті, орта бойлы, кәдімгі қазақтың мен деп айтатын шамдағай орта бойлы азаматын көзбен көрдік. Сол біз Бақтияр Байсейітті көрсеткен кезде кілемнің шетінде төрешілер столында сабырлы маңғаз қалпында тұрған қалпымды көзбен көрдім. 1979 жылы екі дүркін әлем чемпион атанған Шәміл қолына спорт маманының дипломын алды. Кіріскен ісінің бәріне тиянақты балуанның ішінде болашақта кәсіби жаттықтырушы болу арманы жатыр еді. Дипломалар алдында ол тәжірибеден өтеді. Я построил ребят, человек 10-15, и сказал, пацаны, сейчас вас будет тренировать Шәміл Серіков. И назвал все его титули. Целый месяц он с пацанами тренировался и кувыркался с ними. И игра, и борьба, и что только приемов напоказывал там. Он к этому делу относился с любовью. Это его, он радовался, ему надо было вот с детьми быть. И когда я пришел, уже нужно было ему подписывать характеристику и о том, что он прошел практику.
построил ребят. Около 40 человек пришли уже. Больше 40 человек. Потому что они пошли и сказали, нас тренирует олимпийский чемпион. Шәмілге тәлім беріп, ол туралы очеркте жазған Петр Филиппович Матущак былай деген. Шәміл әңгімешілет, өміріндегі оқиғаларын жақсы айтып беретін. Оның есте сақтау қабілеті жақсы болатын. Біздің атақты спортшыларымыздың тағдырлары – біздің жан-жарамыз. Олардың өмірлері өте қиын. Серіков біздің ортамызда өмір сүрді, еңбектенді, өте момын адам болады. Әлсішәмін нағыз оқылыққы, физкультура институтыңызға да, интернатыңызға да, колледжіңізге де, спорт мектебіңізге де таптырмайтын оқылықты құрамаңызға тіпті керек оқылық. 80-ші жылдары дене шынықтыру және спорт институты студенттерімен кездескен Шәміл Серіков өзіне сұрақты үйіп төккен ізбасарларын рухтандырып, оларға жақсы кеңес те берген. Кез келген маңызды жарысқа тер төгіп дайындалуға бізді классикалық күрестің қалыптасқан керемет дәстүрлері және отан алдындағы борышымыз міндеттейді деген екен. Әрі қарай ағамыз мынадай пайдалы кеңестермен бөліседі. Біріншіден күніне 3 рет жаттығу керек. Оның ішіне атлетиканың жүгіру, жүзу, ауыр заттар көтеру түрлерімен жаттығып, бір мезгілде 4-5 спарринг өткізу керек. Осының барлығы төзімділікті арттырады. Екіншіден жаңа комбинацияларды, байламдарды талмай іздеу, әдістерді жасау техникасын шыңдау керек. Енді 20-ші ғасырда қазақ балуандарының тарихына көз жүгіртетін болсақ, екі дүркін әлем чемпионы, бір мәрте олимпиада чемпионы болған, олимпиадамен әлемді қатар тұтқан қазақта бірінші Шәміл болды, одан кейін Жақсылық ағамыз болды. Сондықтан бұл қазақ балуандарының әлемдік жаңағы олимпиада шыңына, әлем чемпионатына алғашқы қарлығашы, әлем чемпионатына алғашқы қарлығашы, әлемнің екі дүркін чемпионы болған алғашқы қазақ болғаны, мысалы дамыған өркендегі замандағы Шәміл Серіков екенін біз тарихта ешқашан ұмытпауымыз керек. Кейін ұрпақ бұны мақтан тұр жүргізіп. Шәмілге стипендия беруді де тоқтатты. Олимпиада чемпионы ай сайын 680 сом алатын. Ол кезде бір айлық асқанда 150-200 сомды құраған. Шәміл ағамыздың жары Светлана Серікованың айтуынша, ағамыз осындай жағдайлардан қатты шаршаған. Тренируйся, выступай, давай нам еще медали. Он говорит, я не могу, у меня уже физически сил нету. Серіков біраз уақыт жұмыссыз жүрді, дегенмен жанашыр жандар табылды. Сол кезде Қапшағайдағы спорт мектебінің директоры Тойлыбеков Орынбай Бесембайұлы оны бапкерлік қызметке тағайындайды. Шақырып алдында айтты, болсын осында жұмыс қаламыз, бірақ ешкімге айтпа. Ол жаңа маған сразу арызын жазып жатқанда қолы дірілдеп әрең дегенде жаңа жазды, сөйтсе ол маған жаны ашып жатыр екен. Сіздің екі бала бір қызыңыз бар. Сізге ертең тиіп кетеді, осында жұмыссыз қаласыз мен үшін деп. Шәкірт тәрбиелеу арманын жүзеге асырып кел жатқан Шәмілдің бапкер ретіндегі алғашқы нәтижелері де көп күттірмейді. Бірінші оқушылар спартакиадасында екі бірдей спортшысы жеңімпаз атанды. Сол кездері Шәміл Мәскеуге барады. Пахоменко был такой, он здесь у нас был, а потом он в Москве был. Он его встретил случайно на улице. Главный тренер сборной Казахстана из Москвы, тогда же назначения оттуда были, должность очень серьезная была. Он приходит и говорит, а мне сказали, извини, твою ставку уже передали. Бұл қазан айының соңы еді. Көп ұзамай 22-ші қараша күні Шәміл қайтыс болды. Шәміл өз шәкірттерінің жетістігін көріп кетуді армандау еді. Бір кезде өзімді тұғырдың биігіне көтерген бапкерлерім тәрізді, мен де бақытқа кенеліп тұрсам деп армандаған екен ер Шәміл. Афганистанға әскерге аламыз деген өте бір сондай адамның ішіне де сыртына да сыймайтын бір тарихи оқиға. Оны үйінен келіп, алып кетіп, оны бірінші Алматыға пойызға салып, ол пойызды вагонға салғанда вагонды түбекке итеріп тастаған. Ішінде үш жігіт болған. Сол үш жігітті сол жерге жинап қойып, өзі терезеден шығып кетіп қалған.
Шәмілдің алмасатқаны туралы ел арасындағы әңгіменің ашығын айтып, дүниеден озған күні туралы Жақсыбай Әбішұлы жеткізді. Жігіттер алмасатып вагонменен мына біздің апортта особенно шетелге басқа облыс республикаларға апарды. Сол кезде олар просто Шәмілге, аға сіздің атағыңыз бар, спорт динам спорт қоғам мүшесіз, сіз бізді просто сопровождать етіңіз. Қазыбек Қарамулин деген азамат, Болат Касен деген азамат, сол үш адам отырған ең соңғы күні, соңғы сағаттар деуге болады. Өмірі сөйлемейтін Шәміл елді сөйлетпей үш сағат сөйлепті. Сенесіз бе? Сонда дейді, ана іштегі дүниесінің бәрін ақтарды дейді. Әлемнің үздік балуандарының бірі Александр Медведев Шәмілде осал жер жоқ, оның ең үлкен қаупі де осы осалдығының болмауы. Шәміл осы бабында болса, бір дүркіннің орнына неше дүркін деген абыройдың асқар биігінен көріне жатар депті. Жылы Алматы шетіндегі Дархан ықшам ауданындағы осы көшеге Шәміл Серіковтің аты берілді. Өкінішке қарай 1200 метр ұзындығы бар. Дәл осы көше даңқты балуанға көрсетілген санаулы құрметтің бірі ғана. Әлемді таңғалдырған қазақ балуанына ескерткіш қойылып, ол туралы көркем фильм түсірілетін күнде алыс емес деген үміттеміз. Сейчас турнир проводится, съемки, сейчас воспоминания, но будем так говорить. Ему это уже все равно. Но это, вы знаете, очень сильно подняло моих детей. Жылы Шәміл Серіковтің есімі Халықаралық күрес федерациясы United World Wrestling ұйымының даңқ залына енгізілді. Әлемнің ең мықты деген балуандарына ғана берілетін бұл атаққа қазақтардың ішінде алғашқы боп Шәміл ие болды. Помните его, поэтому он у нас всегда в сердцах будет, поэтому для меня это всегда был идеал, как борец, как друг, вот и как брат. Шәмілдің олимпиада ойындарындағы, әлем чемпионаттарындағы тарихын, видеосын біздің жақсы қалталы азаматтарымыз осы елге әкеліп, содан жаңағыдай методикалық, әдістемелік жақсы кинолар, дидактик кинолар түсіруге болады. Ол киноларды мына спорттық мектеп интернаттарда, күрес мектептерінде көрсетсе, мысалы ол балаға үлкен қазына болады, бала үшін үлкен жаңағы бір алғысқа болады. Екінші Шәміл қайта тумасы анық, алайда қазақтың оң жамбасына келетін күресте әлі талай жұлдызымыз жанатынына сенім бар. Алдағы олимпиада ойындарында және әлем чемпионаттарында азат елдің абыройын асқақтатар ұландарымыз көп болғай.